Қазіргі уақытта шаһарымызда жолдарға қиыршық тас құм қоспасын төсеу жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Бүгінгі таңда Ұшақтар кентінде жұмыстар қолға алынған. Жолдарды тегістеу жұмыстары туралы толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл Ұшақтар кентіндегі жолдарды грейдерлеу бойынша жұмыстар 7 көшені қамтиды. Құм қиыршық тас қоспасын арнайы жүк техникасымен себу жұмыстары басталды. Жалпы бұл жұмыстарға 20-ға жуық адам мен 10-нан астам техника жұмылдырылды. Әзірге оның қашан аяқталатыны туралы нақты ақпарат жоқ. Барлығы ауа райына тікелей байланысты дейді жұмысшылар. Биылғы жылы осы поселок Ұшақтардан 6-7 көше берілген. Енді сол көшелерді бастап істеп жатырмыз. Мынау ең бірінші көше, 15-ші переулок деп аталады. Ең бірінші астын қырып коридасын шығарамыз, одан кейін үстіне шебін төсеу жұмыстары, одан кейін үстіне 5-6 сантиметрде ПГС шаямыз бұның үстіне. Бүгін бастадыңыздар, енді неше күнде аяқтау жоспарланған? Ол ауа райына байланысты. Егер ауа райы қолайлы болып, жаңбыр болмаса, жұмыс тез жүреді. Ал егер жауын шашын, күн кішкене суытып кетсе, кеп жер кеппесе, ол дұрыс болмайды жұмыс. Аталған аудан тұрғындарының айтуынша, жаңбырдан кейін шұңқырларға су жиналып, адамдар батпақ кешіп жүруге мәжбүр болатын. Сонымен қатар бұл жердегі балабақша мен мектепке әсіресе күзгі көктем кезеңдерде балалардың жетуі қиын. Айта кетерлігі, аудан жолдардың жөнделмегеніне бірталай уақыт болған. Көше бойындағы техникаларды көрген тұрғындар қуаныштарын жасыра алмады. Енді жол салынып жатыр. Алла берсе мына жол бітсе, біз жақсы болды мына ұсақ балаларға жүгіріп ойнап. Сол енді тезірек бітсе, сол жақсы болар еді. Алғысымыз шексіз. Көктемде өте қиналып қалдық, балаларды сабаққа жүре алмай, батпақ басып. Енді жол салып жатқанына қуанып жатырмыз. Биыл енді күзде де көктемде де балаларымыз сабаққа қалдырмай, батпақ басбай барып деп, енді соған көп рахмет айтамыз. Әкімнің жұмыс жасап жатқанына. Қандарыңыз, мына көктемде бізде балалар жүре алмай, мектепке бара алмаушы еді балабақшаға. Үлкен рахмет сіздерге. Мына осындай жол салып жатқандарыңызға, мына жолды тақтай деп, енді осыдан кейін асфальт салса, вообще жақсы болар еді. Жалпы қала бойынша тозған қозғалысқа жарамсыз жолдарды жөндеуге баса назар аударылуда. Жақын арада тұрғындардың өтінішімен бекітілген жоспар бойынша тағы бірнеше көше жөнделетін болады. Аслан Ертісбаев, Талшын Шәкіртхан, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.